12 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Қадірлі Жамбыл арнасының телекөрермендері, кештеріңіз жарық болсын. Ендеше Жамбыл арнасында тікелей эфирде әдеттегідей кеш жарық бағдарламасы. Біз қадірлі ағайын тікелей эфирдеміз. Экранның астында байланыс телефонымыз толығымен жазылып тұр. 45-38-00 бізге хабарласыңыздар, сұрақ қойыңыздар. Ендеше бүгінгі студия қонағымен таныстырып қойыңыздар. Айтыскер ақын, өзі футболист. Белсенді жастардың арасындағы Нұрлыбек Құрман бауырымыз, қош келдіңдер екен. Рахмет. Ал кешіңіз жарық болсын. Мына қадірлі ағайын Нұрлыбек бауырымыз құр қол келмепті. Жақсы сұрақ қойған қонақтарға арнайы сыйлығын алып келген екен. Мына Абай Құнанбаевтың таңдамалы өлеңдер жинағы және Нарша Қашаған ұлы ақын ағамыздың Бітпейтін кітап деген керемет кітабы және Төлеген Айберген ағамыздың таңдамалы жыр жинақтары. Ендеше тікелей эфирде сұрақ қойып, осы керемет кітаптың егесі болыңыздар. Ертең қай уақытта болса да біздің арнадан келіп алып кетесіздер. Ал Нұрлыбек бауырым, әңгімемізді бастайық. Жалпы ең бірінші өзің жайлы бастайық. Өзің туған жерің қаяқта, қай жерде тудың? Қазір осы Нұрлыбек жалпы не істеп жүр? Содан бастайықшы. Есім Құрман Нұрлыбек. 1991 жыл 25 майда сонау Бесқала өңірі Мойнақ ауданы Үшсай ауылында дүниеге келген. Алланың қалауымен сол 2006 жылы осы Тараз қаласына атажұртқа келгенбіз. Дәмімізді айдап. Жалпы қазығымыз осы жақта ғой негізі. Қазірде сол өнердің айналасы, айтыстың айналасында жүрміз. Керек кезде жастар жанашыры болып, белсенді болып, талай істердің басында жүрген жайымыз бар. Байқап отырамыз оның барын әлеуметтік желілерден. Жалпы не істеп жүрсің дәл қазір? Дәл қазір мен осы студент уақытында жұмысқа тұрғанмын осы жастар орталығына. Сол жақтан осынау Жамбыл ауданы Айшабиб ауылында, сол ауылда үлкен 2013 жылы мектеп ашқанбыз, жас ақындар мектебін. Сол жас ақындар мектебінің іргесін қалап, қазір сол жерде қолдан келгенше ұстаздық жасап, талай жақсы шәкірттерді шығарып жатқан жайымыз бар. Дәл қазіргі уақытта сол өзінің жұмысымен айналысып отқан жайым бар. Биыл Жамбыл облысының 85 жылдығы, сол алда болатын іс-шаралар, айтыстарға үлкен дайындық үстіндеміз. Алдағы үлкен айтыс келатыр, Алла қаласа, Жамбылмен жайатында жақындап қалған шығар, облыстық ақындар айтысы. Жақындады. Енді сол қазір мысалы жастар ауылдағы клубтасыз ғой? Клубта сол ақындарды дайындаудан басқа қандай іспен айналысасыздар? Тек қана сол ақындарды дайындау ма, ол жерде басқа да бір көп нелер бар ма, үйірмелер, басқа да өзінің? Негізі жалпы бағыт сол жағында, жаңағы аула клуб жағында балдармен жұмыс жасау негізгі міндетіме кіреді. Одан кейін сол жастар кеңесшісі болып та жұмыс атқарамыз. Сол Айшабиб өңіріндегі жастармен жұмыс жасаймыз. 35 жасқа дейінгі жастармен. 40-қа дейінгі жастармен. Жалпы енді Айшабибді мына Таразға тиіп тұрған ауыл ғой. Ауылдағы жастардың белсенділігі қандай қазір? Енді бөле жарған емес, бірақ Айшабиб өзі географиялық картадан қарасаңда жақсы жерде орналасқан, тоғыз жолдың торабы дейді. Негіз соған сай өзі элита өңір болып келеді. Жастарда белсенді, оқушыларда белсенді. Біздің жұмысымызға тікелей сол мектеп ұстаздары, әкімшілік тікелей атсалысып отырады, қолдап отырады. Сол үшін шығар жалпы Айшабиб өңірінде белсенді жастар, ақындар легі үзілген емес әлі күнге дейін. Үзілмей ақ қойсын, белсенді болған жақсы. Енді мына Нұрлыбек осы айтысқа қарай ауайық. Мына біздің бұрын осы Мұхамеджандар, Айнұрлар айтысып жүрген кезде
Bizdin Jambıl oblusunda, Jambıl oblusunda emes, jalpy Kazakstan boyunca Mohammedjandardın lideri boldu. Айтыстың көзін бастарды, айтыстың ақтаңгері деген айтысқа бір құбылыс ақ бүген ақын деп мысалы айнұрларында көшті бастады лидер болып. Қазір мына Жетісуда лидер деп Жандарбекті айтады, арқада Мейірбекті айтады деген сияқты. Біздің Жамбылда айтыстың лидері кім бас? Қай жағынан, жастар жағынан ба? Жастар болғанда енді үлкен ақындар айтысынан ба? Жасы бар, өзіңді жасқа жатпайсыңдар ғой қазір болды үлкен ақындар айтысында жүрдің. Енді қазір сол айтыстың көшінде жүргеннен кейін, көш басында жүргеннен кейін сол өзіңді қойсаңшы. Өзіміз аха. Жалпы енді мақсатын айтшы, біздің жамбыл. Сол айтыстан әлі күнге дейін әлі қолын үзген емес, сол айтыстың ортасында жүргеннен кейін айтыс қолына домбыра алып, сол өзіңіз айтқан сол Мұхамеджан Айнұрлар тілге тиек еттіңіз, сол лидері сол ағамыз Айтмұхамбет Исақов деп ойлаймын негізі. Енді ең үлкені сол ғой. Айтмұхамбет ағамыз алпысқа келіп жатыр екен, құтты болсын. Айтмұхамбет Исақов ағамыз биыл алпысқа толып жатыр. Алла қаласа бірер күннен кейін үлкен шығармашылық кеші, үлкен той болып жатыр. Енді осы ретте ағамыз жайлы сөз қозғалды ғой. Енді тікелей осы Жамбыл ауданында шығармашылық кеші өтеді. Аудан әкімі Ерлан Қыдыралыұлы өз биігінде ағамыз марапаттады. Кейінгі іс-шараларға да тойына да бір кісі атсалып отырған жайы бар. Сондықтан үлкен алғыс айтамыз осы тікелей эфирді пайдаланып. Бір ақынның сау болса тілмен жағы мың халықтың айтылар мың мен зар деп өлмейтін сөз қалдырған Айтмұхамбет ағамыздан енді бізде көшті соған қарай бет түземіз. Айтыстың алдында алдынан өтеміз ағамыздың жалпы табиғаты болмысы адамдарда сирек кездесетін жақсы қасиетке ие ағамыз. Сол енді Мұхамеджан ағаларымыздан кейін мысалы бір көштің несі үзіліп қалғандай болып еді. Осы 5-6 жыл болды қазір айтыс қайтадан жанданып жәңгіріп жатыр жастарымызда облыстағы. Енді Нұрлыбек осы Нұрлыбек қырғыздың ғасыр ақыны деген атақ берді саған қырғыздар. Оны де біздің ешкім алған емес Жамбылда. Ғасыр ақыны деген қырғыз. Сол атақты қалай алдыңыз жүреке? Соны айтып отырайық сол Қырғызстандағы айтыстан. Қалай қырғыздарға ұнақ қалдыңыз ғасыр ақыны деген атақ беретін? Жалпы негізі қырғыз қазақ мынау құстың қос қанатындай сондай бір теңеу бойы жатады негізі. Бірақ жалпы біз Жамбыл өңір жақымыз ғой, қырғыз жағы, Алатаудың ар жағы, бер жағы. Жалпы қай жағынан ұқсастық бар? Жамбыл мен Тоқтағұл, Кенен мен Османқұл қандай дос болған? Сондықтан сол бірде мына қырғыз өңірінде ана Қарақол деген бір үлкен бір облыс бар екен, Ыстықкөл. Сол жақта айтыс болып, ол жақта бір адам қинайтыны, алдын ала кіммен айтысатынын білмейсің, сахнада жаңағы жұптайды. Сонымен не керек, сол финалға өтіп, финалда төрт ақынмен айтысқан негізі. Бір күннің ішінде төрт ақынмен айтысып, сонымен басында бірінші орын аласың деп тұрды, екінші орын аласың деп тұрды, бас жүлде аласың деп тұрды, сонымен үшінші орынға түсіп тастайды ғой. Сонымен ішіндегі жюрилер бір бірімен келісе алмай, жаңағы ымыраға келмей ұят болды ғой қонақтан деп, уже орындарын тағайындап марапаттап қойған бәріміз, үшінші орын алып тұрмыз. Сонымен білмеймін, артынан ана Азиз Бимырза деген манашы бауырымыз бар, сол келіп жаңағы орден медальді таға салды. Сондай бір ғасыр ақыны деген ба? Қасындай бір нелер бар екен өздерінің. Өзің шок болып қалдың ба? Ой, мынандай да атақ бар ма? Иә, ол атаққа енді жете қойған жоқсыз ғой шыны керек оны. Иә, сондықтан мүмкін енді бір күнде өзің білмейтін танымайтын төрт ақынмен айтысуды оңай емес деп ойлаймын мен. Бір күнде шыға салу сол өте оңай емес негізі. Қырғыздар да сол жағынан жақсы дамыған, сол жерде жұптайды бәрін. Бәрін сол тазалығына қарайды ғой негізі айтыстың. Одан кейін де әйтеуір қырғызға барып айтысқан ұнайды өзіме. Жалпы мен осы кеш жарық хабары ашылғалы бері сен маған келіп отырған үшінші айтыскер ақынсың. Есет Досалмен шықтым, қарындасымызбен шықтым, ақын қарындасымызбен. Енді өзіңмен шықтым, домбыраңмен ақындар енді домбырасыз жүрмейді ғой. Енді ақындар біреудің әнімен, біреудің басқа бір сәнімен келмейді, өзінің өздерінің бір арнауымен келіп жатады. Бір арнауымен келген шығарсың, кеш жарыққа қонақ кәде болсын, қадірлі көрермен.
тікелей эфирдеміз. Сіздер де қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мінекі алдымызда Нұрлыбек бауырымыздың нақ деген үш кітабы тұр. Отырайын бұлбұл құстай сайрабанып, қайда? Қызыл тілді отыз тіске қайрап алып, төріне кеш жарықтың шыққаннан соң, сөйлеуім жарамайды майдаланып. Алыс жақын ағайынға сәлем бердім, тікелей эфиріңді пайдаланып айқаяп. Ай, ай, ағамыз қолқа салса қасым жандай, сөйлейін мен кешегі қасымдардай. Төріне кеп талайлар кеш жарықтың, айбының алталашқа асырғандай. Әншілер мен күйшілер келді мұнда, шабыттары теңіздей тасынғандай. Жазушылар, журналистер келді мұнда, тыңақ бар осы арада ашылғандай. Ал бүгін Нұрлыбектей ақын ұлдың жырлары шашу болып шашылғандай. Жамбыл тыбы биіктерге жоғарылайды, Нұрлыбек сен жайлы ой орамдайды. Білеміз қайырлы таң Рауан, Рауанда, сан қонаққа құшағын адал жайды. Орны бөлек серпілістей бағдарламан, сөз қозғаған қоғам жайлы, заман жайлы. Жастарды имандыққа бастап тұрған Кәусарым атадыңге алаңдайды. Ай, бәрекелді. Түйінсіз тараздай бағдарламан, білеміз тарихтан сыры қабарлайды. Жалпы барлық саланы қамтып тұрған Жамбыл тыбы озық істі бағамдайды. Астақта алтын қормен архивің тұр, руханиятым ешқашан тоналмайды. Жамбыл тыбы арнасы тұрған кезде Жамбылымның тарихы жоғалмайды. Айқаяқ, ай, бәрекелді. Ай, ай, тұлғалар бар бұл жерде жұрт тойлаған, кезі сірә болмаған шықпай қаған. Гүл баршындай башылар аман болсын, қазығын қара сөздің нықпайлаған. Осындай әпкелердің жолыменен бүгінде дарындарға мұқтайын алан. Біле себебі Жамбыл тыбы арнасының әр санына тамсанып қарайтындай сырттай қалан. Себебі азғындаған арналары көп, Жамбыл тыбы арнасы ұлт тойлаған. Рухани жоғарылауға болғаннан соң рейтинг емес, руханият рух тойлаған. Айқаяқ, ай, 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 бәрекелді. Көп көп рахмет, Нұрлыбек бауырым. Шабытың шарқтай берсін, аузыңа тек қана аталы, баталы сөздер түссін, таңдайың тақылдап тұрсын. Мына қадірлі ағайын, тікелей эфирдеміз 45-38-00, хабарласыңыздар бізге. Енді Нұрлыбек бауырым, мына мінекей аузымызды жинағанша көрерменіміз бар екен. Ассалаумағалейкум, кеш жарық, тыңдап отырмыз, таныстырып кетіңіз. Ассалаумағалейкум. Ағалейкум ассалам. Біріншіден Жамбыл тыбы телеарнасына шығармашылық табыс тілейміз. Рахмет. Мынау бауырымыздың өнеріне тәнті. Аузыңды қаттырақ сөйлеші. Отбасымызбен. Басқа да қандай өнерлері бар екен, той басқарып, бет ашып, құдалық жүргізем екен, сол жайлы бір айта кетсе. Бәрекелді. Енді домбыра ұстағаннан кейін ол той басқару, бет ашу деген енді ақынға не ол сұрақ қойып отыр. Рахмет, бауырымызға үлкен алғыс білдіреміз. Осы кеш жарықтың шынайы жанкүйер болғанына, көріп қолдап отырғанына рахмет айтамыз. Енді той Алланың қазынасы дейді. Сол Алланың қазынасының
Енді ортақтасып талай елдің қуанышында бөлісіп жүрген жайымыз бар. Жалпы айтса да айтылған бір сөздер бар. Тойды екі мақсатта басқарамын. Біріншісі нәсібімді тергім келеді, екіншісі қазақтың қуанғанын көргім келеді дейді ғой. Сол секілді әр қазақтың шаңырағында той болсын деп бет ашарында да, құдалықтарында да әнімізді айтып, қолдан келгенше бір жақсы өнер көрсетуге тырысамыз. Енді той деп ақыры бауырымыз той туралы сұрақ қойыпты ғой. Аптасында қанша тойға барасың, Нұрлыбек? Дәл қазіргі уақытта айта алмаймыз енді. Сезон емес деп қой. Сезон емес. Бірақ енді сол ең қыза түсетін уақыты жаз айлары ғой негізі. Уақыт таппай кететін уақыт кездер болады дейсің ба? Уақыт таппай кететін кездер болады. Енді Нұрлыбек, енді мен анда-санда бір келген қонақтарыма бір жұмбақ жасырамын, сұрақ қоямын, сонан кейін бір ойын ойнатып жатамын. Сондай бір ойыным бар. Бір досыңызға ма, бір бауырыңыз, ініңізге ма телефон шалыңызшы, телефоныңызды әдейі жаныңызға алып ал дегенім осы еді. Менің қолымда қазір бір жазылған сөздер бар. Бір досыңызға, жақсы араласатын бір досыңызға телефон шалыңыз. Сонда берейін ба? Звонды беріңіз, аға. Бірақ бұл жерде отырғаныңызды айтпаңыз. Досым қалайсың деді, мына мен ауыстырып отырамын сөздерді. Осы сайынша сол осы сөзбен досыңызбен сөйлесесіз. Түн деп тұрмыз. Даусын шығарып қойыңыз. Әсет досыңыз звондайын. Белгілі айтыскер ақын. Ала ма? Алады, жауапты болғаннан кейін шығып отырмын досым. А, жауапты ма? Жауапты ақын. Мал жайғап жүрген жоқ қой бүгін? Жоқ, келген шығар малдар бар. Ассалаумалейкум досым, қалайсың? Атақты Нұрлағым, алейкум ассалам. Не дейді атақты ма? Досым, ренжімеші, тұмбық кеткен жоқ па? Сол хабарын білейін деп со хабарын білейін деп едім, кеше мант істеп қой деп едім, мант істеп қой едім ғой. Сен кеше саат 11-ге дейін күттім ғой. Мантыңды жоқлағым бар. Со бүгін деп айтып едім, неге со мантыға шақырып бір кітап алып келем деп едім маған. Боранбай деген кітабың ба? Е, сол ғой. Со кеше алып келем дегендей қылдым да, мен сен келмегеннен кейін бір жағы жүрегім бір түрлі болды. Не болып қалды екен досыма деп отқаным ғой. Енді жүрегім қалай соғатын? Иә, со бір жағы ойлап қалып едім, бір азмаз қарыз бар, қарыздан қысылды ма деп. Ол жағына қысылмай қойды шығып отқаным ғой. Әлі де уақыт бар, бір автобуспен шықсаң да негізі үлгересің. Әлі түсірген жоқпыз. Иә, соған қысылып жүрсің ба деп, со автобуспен шықсаң досым, со көшені білесің ғой. Шамал баттап болып отыр, абайлайсың ғой. Е, ол жаңа тамыңа қай марш баратынын да білмеймін. Иә, бірақ оны күнге айтқам, сол кредит төлейтін күн еді ғой сол күні. Есіңе шығармапсың ғой. 12 деп па досым? Иә, иә. Кеше де өзің айтып едің ғой, ана ауырыңқырап тұрмын, сорпа істеп қой деп едің, бірақ мант істеп қойдың ба, бірақ жақсы қыздыратын дәрі алып қойдым саған. Ауылды білесің ғой, ауылды, ауылды. Иә. Yeah. Ауылды білесің. Балыққа барғанбыз ауылға. Сол ауылдамын ғой негізі. Жоқ, шатасы отқан жоқпын. Ана магнитофонда істетіп қойдым досым. Иә, білемін ғой Әсет екенін сол. Телефоныңыз, өзіңмен звондап тұрмын ғой телефонмен. Айтқандай вечер демекші, кеше ана құдашаңа номерімді берген екенсің той жайлы. Бірақ келіскенде болдық, Әсет үшін барып беремін дедім. Тамақ уақыты болып қалды, досым, не істейсің, күтейін ба? Сенің кешегі арнауларың негізі TikTok-та хит болып жатыр, досым. Сондай бір жақсы-жақсы дүниелер сала бер. Иә, со мен де түзелейін деп арқам жазу үшін турникке тартылып отқанмын ғой қазір. Әй, досым, рахмет. Сол қазір кеш жарық бағдарламадан тікелей шығып тұрғанбыз ғой.
Рахмет досым. Ой, мына Асет досым да айтыскер ақын ғой, бұлар сөзден тозылған ба? Не дейді? Жақсы айтыскер ақын. Кешегі бешір не болды дей ме? Айтағамыздың бешірінде отыр ғой. А, ендіше әңгімемізді ары қарай жалғастырайық осы. Нұрлыбек жаңа сен енді қырғыздардың ғасыр ақыны атағын алатын кезде 3-ші орын алдым дедің, соған ғасыр ақыны деген атақ берді. Басшылды алған ақынға қандай атақ берді? Басшылды алған ақынға сол призын берді. Бір жағы ұялдық деді, шыны керек. Жаңағы осылай қайтаруы негізі, бірақ ақын. Қайдан білейін енді басшылды алған ғасыр атағы дегеннен басшылды алғанға одан да бір зор бір қырғыздардың танымал атақтары бар ма екен деп атқаным болды. Енді мына бір әңгіме естіп қалдым. Айтыстың төңірегінде ғой енді ақындар мен әңгіме. Айтыстықта дайындықта көрмеген Нұрлыбектің ашуын футболға дайындалғанда көреміз дейді. Ол қандай ашу футболға дайындалғанда ашуланды? Айтыста дайындықта ондай не қылмайды дейді. Айтысымен ғой, ана футболда жаныңды шүберекке. Ораламыз осы сұраққа. Телефон бар екен. Кеш жарық, саламатсыз ба? Үзіліп кетті. Айтыс мен футболдың дайындығына. Иә, жаңағы сұрақты қайдан алып отқаныңызды білемін ғой, анау соңғы осы қаңтар айында үлкен бір турнир болып, сол жерде финалға өткен кезде ана паркет тұрғаны бар, қуанғаннан. Сол себебі қазір ана медиа өкілдері арасында футбол өте жоғары дамып жатыр. Белгілі журналист Нұрсұлтан Құрманның Жұлдыз Лига деген жобасы бар. Кілең мықтылар сарапқа салатын. Содан 3 жылдан бері сол жобада жұмыс, 3-ші, 2-ші орынмен қайтамыз. Енді ол жерде спонсорларды өзіміз деймін, жолға қаражат дегендерін бәрін өзіміз дегеннен кейін енді талай рет сан соғып қаламыз. Сондықтан енді өз жерімізде болғаннан кейін де енді біраз қаржыла шықты. Сөйтіп енді жалпы жүлде үшін емес қой, бір намыс үшін тырысып осы таразысы жанымыз шүберекке тиіп сол үлкен бір құрама шығарып алтын кубокты жеңіп алдық. Сол кезде соны Құрман деген бір мықты команда болды сол жерде. Сол жүлделі бола беріңіздер. Телефон бар екен. Кеш жарық, сұрағыңызды қоя беріңіз, тікелей эфирдесіз. Нұрлыбек бауырыма сұрақ қояйын деп едім ғой. Аха, даусыңызды шығарып. Қазір неге осындай бір үлкен айтыстар болмай кетті? Бұрын Мейлес, Ринат сияқты үлкен айтыстар бар. Қазір неге айтыстар майталанып кетті? Сол сұрақты қояйыншы деп едім ғой. Басынан айтыңызшы, басынан. Бұрын деймін де, бұрын үлкен айтыстар көп еді ғой бұрын. Бұрын бала кезімізде айтып көріп, қазір сондай айтыс неге жоқ, неге аз деймін де. Қазір ондай айтыс неге аз дейді? Жоқ, негізі ешқашан айтыстаудың құлдырау кезеңі болмаған, майдаланған кезде болмаған. Қазір енді тікелей барлығы бұрынғы Мұхамеджан ағамыздың тұсындағы сол айтыстарды барлығы тікелей жаңа телеарнадан көретін болса, қазір үлкен-үлкен айтыстар болып жатыр. Мысалы алтын домбыра, күміс домбыра, ол Жамбылдың өзінде де жыл сайын үлкен-үлкен айтыстар болып тұрады. Енді мүмкіндігіне қарай телеарнадан дәріптелмегеннен шығар, қазір барлығы YouTube арнасы бар, соған жүктеп қояды. Сол үшін шығар мүмкін. Қазір үлкен кісілер ғой, интернет желісін білмейді дегенде телеарнадан қазір аз болып кетті ғой айтыс беру. YouTube-қа кірсең бәрі тұр дейсің. YouTube-қа кірсең барлығы. Енді айтыстың ең үлкен алтын домбыра шығар деп ойлаймын негізі. Алтын домбыраға қашан барамыз Нұрлыбек? Барамыз, жыл сайын сол Жамбыл өңірінен шығып отырады. Жоқ, өзіміз. Өзің қашан барасың? Бұйыртса ниет бар. Ниет бар ма? Дайындық қалай? Дайындық бәрі жақсы. Жалпы мына оңтүстік Түркістан облысының ақыны белгілі Бекарыс Шойбек ағамыздан сұрапты. Айтыс пен көкпардың қайсысын таңдайсың десе, ойланбай көкпарды таңдаймын депті. Саған айтыс пен футболдың қайсысын таңдайсың десе, қайсысын таңдадың? Футбол таңдаймын негізі. Қойшы, айтысты тастап кетесің бе? Себебі өте үлкен бір жауапкершілікпен кірісіп жүректі ауыртатын үлкен өнер негізі деп ойлаймын. Себебі айтыстың дәуірі басталғаннан сол күннен бастап жүрегің ауыра бастайды. Не айтамын, енді өлең толғату да оңай емес, сондықтан жүрекке салмақ түседі. Үйдегілерді айтады ғой, шамалы
жинастырып коёсуң ау деп, себеби үйдөгүлөр деп билет, калай дайындалатынды, күн демей, түн демей, сондуктан шаар деп ойлойм. Сол үчүн осы. Энди ана үлкен алдыңгы буун агалар сын айтып атады го жаштарга. Энди каз өзүңдө 30'dan асып, ар жак бер жактасыңдар, 40'ка жакындап келатсыңдар. Өзүңдөн кийинки буундарга сын айтып, мен айткан кездериң болуп бит. Жок, болмаган. Әлі сын айтатын, мен айтатын бір неге жеттім деп ойламаймын негіз. Бірақ енді шәкірттерімді шамал енді қамшымен осы болады негіз. Өз шәкірттерім былай енді өзімен кіші шамал замандастарыма сын айтқан кезім болмаған негізі. Енді мына Нұрлыбек біздің кеш жар хабарының да санаулы минуттары қалды. Ақындық арнаудан бөлек бір әдемі әнің бар ма негізі? Бір әдемі әнмен эфирімізді жапсақ. Бола ма? Бола. Сағы емес бір 2-3 минутта, 3 минутта қадымен мен. Қосылып айтайық, қосылып отырайық. Жүрек тонған сағыныш, ән жырым боп алып ұш, шын сүйдағы өмірде махаббаттың балын іш, сыңғыр сырлы сұлуым, жүректегі жұлуым, нұр болып құй құмарланған кеудеме. Гүлім, гүлім, гүлімсің, арманымсың, жырымсың, бақытымсың, базарымсың сен. Махаббаттың жырын айт, жүректердің сырын айт, арман гүлім ажарымсың сен. Махаббаттың жырын айт, жүректердің сырын айт, арман гүлім ажарымсың сен. Махаббаттың мәңгілік тұнығындай таң үміт, сені сүйу мен үшін тәңір берген заңдылық. Сенің ерке назыңнан, сенің ерке сазыңнан, жан гүлім ау жараласам жазылам. Гүлім, гүлім, гүлімсің, арманымсың, жырымсың, бақытымсың, базарымсың сен. Махаббаттың жырын айт, жүректердің сырын айт, арман гүлім ажарымсың сен. Ай, бәрекелді. Өнерің өрлей берсін. Мінекей, енді мына хабарымыздың соңында Жамбыл жұртшылығына алда не істеп жатсың, не жаңалықтар бар, қандай айтыстарымыз бар, соңында бір әдемі тілегіңмен хабарды түйіндесек. Рахмет, ең бірінші елеп ескеріп, жалпы Жамбыл өңірінде 100 ақынға жуық айтыскер ақындар бар. 100 бармыз ба қазір? 100, аха, осыдан 5 жыл бұрын сондай табылған 100 ақын әлі де қазір үстіне қосылып жатыр. Елеп ескеріп, сол үлкендердің қатарынан көріп, төр беріп отқандарыңызға шақырып, елеп ескеріп отқандарыңызға осы үлкен алғыс білдіремін. Осы арнаның басшыларына, өзіңізге үлкен алғыс білдіремін. Ең бірінші үлкен алда тойлар бар, үлкен айтыстар бар. Ең бірінші жаңа Айтмұхамед Исақов ағамыздың Алла қаласа 9 ақпан күні түскі сағат 11-де Жамбыл ауданында үлкен шығармашылық кеші өтеді. Сол кештен кейін енді келесі айдың марттың 1-і алғыс айту күніне дәстүрлі түрде өтетін Жамбыл менің жаятым, халық менің шынатым атты республикалық ақындар айтысы өтеді. Одан кейін осы аймақтық айтыстар бар, негізі үлкен тойлар, айтыстар бар. Ел аман жұртыныш болсын, қуаныштан қазақты Алла айырмасын, тәуелсіздігіміз тұғырлы болып, көк байрағымыз биіктен желбірей берсін. Осы мені қолдап, өнерімді қолдап отырған осы бар ұжымдастарыма, айтыс аға әріптес, аға ұстаздарыма, сонау баламыз топқа кіріп тағын қысып отыратын мынау бір кітаптың ішінде Төлеген Айбергеновтің кітабын алып келіп отырмын. Сол жерлес болғаннан кейін сонау Бесқала өңірі, Үшсай өңіріне үлкен сәлемді жолдаймын. Бәрекелді. Жаңа бізге екі көрермен сұрақ қойды ғой. Екі көрерменге енді екі кітабымызды береміз. Біздің студияда неге телеарнаға келіп алып кетіңіздер, Сүлейман 6 мекен жайымыз. Енді қадырлы ағайын, біздің де уақытымыз шектеулі, осы жерден тізгінді тартсақ па деп отырмыз. Мына Нұрлыбек бір кездері мен де осы айтысқа қатысып неғылып жүрдім ғой, өзіңе деген бір лебізің болсын. Қазір енді ақынның жанында отырып арқам қозып отыр.
Bölünbesin urpaktar nalamınga, sabır versin Kudayım sanalılga. Şangdatıp aman esen jüre bergin arkaşanda aytıstın alanında dep tek kana aytıstın alanından tüspe biikten görün tördön görüyük osu Jambılın akındarının içindegi aldı bol Respublikadan Jambılın akındarı jogardan görünüp atsa biz de kuanıp atamız. Al kadırlı görülmen osu men bugünkü keş jarık badarlaması da öz märesine jetti. Ертең дәл осындай уақытта әріптесім Ғазиза Рүстемовамен бірге тамашалайтын боласыздар. Келесі жерде жүздескенше ел аман, жұрт тыныш болсын ағайын.